құрметті әріптестер қайырлы күн орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңынан қостанай облысында өрттен зардап шеккендерге гуманитарлық көмек көрсету тақырыбында баспасөз брифингін бастаймыз спикерлермен таныстырып өтейін аманат партиясының хатшысы кәрібек дәулет жамаубайұлы қазақстан республикасы парламент мәжілісінің депутаты қазақстан республикасының парламенті мәжілісіндегі аманат партиясы фракциясының мүшесі Бесенбаев, елнұр сабыржанұлы және бізбен тікелей байланыста қостанай облысынан аманат партиясының хатшысы кертаев ринат думанұлы қазақстан республикасы парламент мәжілісінің депутаты қазақстан республикасы парламент мәжілісіндегі аманат партиясы фракциясының мүшесі алтаев аманжол дүйсенбайұлы қазақстан республикасы парламент мәжілісінің депутаты қазақстан республикасы парламент мәжілісіндегі аманат партиясы фракциясының тағы да бір мүшесі закиева динара болатқызы және аманат партиясының қостанай облыстық филиалының атқарушы хатшысы аққожина бибігүл бүркітқызы құрметті спикерлер қайырлы күн алғаш сөз тігіні дәулет жамаубайұлы өзіңізде қадірлі бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері құрметті әріптестер өздеріңіз білетіндей осы қостанайдағы тілсіз жау өртпен күресуге барша ел алаңдап отыр мемлекет басшысы қасым жомарт кемелұлы қостанайға барып өртпен зардап шеккен аумақты тікұшұйықпен аралап Ә, осы зардап шеккен азаматтармен кездескенде әлеуметтік желілерден көріп отырмыз осындай ел басына күн туған кезде ә, аманат партиясы елдің партиясы ретінде осы мемлекет басшысының қоғамдық тірегі ретінде алғашқы сәттерден бастап жұмыла кірісіп осы гуманитарлық көмек ұйымдастырумен айналысты ә, елдің ел азаматтарының барлығы өз аманатын біздің партияның гуманитарлық көмек бекеттеріне ә, табыстап қазіргі таңда ә, бүгінгі уақытпен алсақ сегіз жүз тонна көмек жиылды ә, оның 100-200 тоннаға жуық көмегі қазіргі таңда қостанайға жеткізілді ә, оның мысалы бұның барлығы одан бөлек бір айта кету керек гуманитарлық көмектің ішінде барлығы азық түлік қана емес оның ішінде жеке бастың тазалық гигиеналық құралдары бар одан бөлек құрылыс материалдары да бар өйткені мынау өрт сөнгеннен кейін оның ары қарата азаматтардың да тұру үйіне кіруі бұл басты мәселе оған біздің партияның мүшелері де ә, біздің сол жердегі жастар рухының волонтерлары да міндетті түрде өздері атсалысатын болады осы көріп отқанымыздай, ә, бізде елімізде ә, бірлік бар ә, өйткені мұса, мәселен ә, кеше ә, осы бізде нұрсұлтан қаласында ә, елордамызда гуманитарлық көмек жинап жатқан кезде бізге осы қорғалжыннан азаматтар келіп өздерінің газельдерімен бізге еш нәрсе керек емес жеті газель келіп біз осы күштерді өзіміз жеткізіп берейік деген кезде осы елдің бар екеніне қазақта ауызбіршіліктің сақталғанына шын жүректен қуанамыз одан бөлек ә, қазіргі таңда осы бізде қазақстан бойынша мыңнан астам волонтерларымыз ә, арлық жерде барлық жерлерде жұмыс атқарып жүктерді басумен гуманитарлық көмек жинаумен айналысып жатса қазір таңда осы қостанай облысында үш жүзден аса ә, біздің жастар рухының волонтерлары қызмет жасап ә, сол жерлердегі ә, жаңағы пункттарда да ә, одан бөлек ә, жаңағы жүктерді тарату ә, азаматтарға жаңа психологиялық көмек көрсету мәселелеріне де белсене атсалысып жатыр одан бөлек өздеріңіз білетіндей осы партия тарапынан әріптесім ринат Думанылы бастаған біздің ә, азаматтарымыз одан бөлек мәжіліс депутаттары аманжол ағамыз динара болатқызы екатерина васильевна мади абылайұлы секілді азаматтардың барлығы қазір сол жақта жүр азаматтармен тікелей кездесіп жұмыстарын ә, жалғастыруда бір ауыз сөзбен айтқан кезде ә, осы жұмыла көтерген жүк жеңіл деп айтады ғой азамат сені сақтадым бір күніме керек деп дейді сондықтан да осы аманат партиясының мүшелері осы ел басына түскен ауыртпашылықты бірге көтеріп ары қарата жұмысты атқара беретін болады одан бөлек осы қазіргі таңда біздің партияның мүшелері қайырымдылық kз қорына да өздерінің қаржыларын жіберу жұмыстарын жалғастыруда жалпы бұл осымен ғана шектеліп қоймайды біз осы әрбір азамат өзінің үйіне кіріп өзінің, өзінің төсегіне жатпайынша сол жердегі бүкіл зардап шеккендер азаматтардың барлығы осы залалдардың барлығын кері қайтармайынша аманат партиясы белсене жұмыс атқаратын болады көп рахмет келесі сөз елнұр сабыржанұлы өзіңізде мархамат рахмет армысыздар құрметті әріптестер көрермендер расында да мына қостанай облысындағы болған жағдайға аманат партиясы жанындағы фракция бейжай қарамайды өрт болған жағдайдың бірінші минутынан бастап біздің фракцияның депутаттары қазіргі таңда тікелей әлеуметтік осал топтармен жұмыс істейтін депутаттар сондай ақ жергілікті әкімдіктермен мәселені реттейтін жастардың басын мобилизациялайтын сондай ақ сондағы азаматтармен осы мәселені қалай шешетінға арналған біздің бір топ депутаттарымыз қазіргі таңда елді мекенде қызметін жасап жатыр өңірде жұмыла көтерген жүк жеңіл біз әрқайсымыз көмек көрсетуге әрдайым дайынбыз өздеріңіз білетінде 2020 жылғы пандемия уақытында да біздің партиямыз өте сүбелі жүйелі жұмыс атқарған сондай ақ мақтарал арыс сияқты оқиғаларда да біздің белсенді жас волонтерларымыз біздің белсенді депутаттарымыз партия мүшелері көптеген өздерінің гуманитарлық көмектерін сондай қол көмектерін жасаған болатын құрметті көрермендер құрметті достар біз әрдайым кез келген қиындықты еңсеруге дайын халық екенімізді әрдайым ескеруіміз қажет қиындықты біз бірге ескеруге әрдайым дайынбыз бір түсінетін жайт барлығымыз үшін осы тұста әрбір халық өзінің тікелей жүйелі көмегін көрсетіп жатыр әрқайсысына тікелей өзіміздің шынайы алғысымызды айтамыз барлық бізден де өзге барлық басқа саяси партияларды қоғамдық ұйымдардың біздің қасымызға топтасып бізге қолдау көрсетіп жатқанына алғыс білдіреміз Уважаемые коллеги, как вы, как сообщил секретарь партии Даулет более 800 тонн гуманитарной помощи было доставлено. Это на самом деле большая предметная работа именно в помощи пострадавшим погорельцам. Сегодня глава государства Хасмжо Март Кемельвич лично прилетел, встречается с этими людьми. Мы, как политическая партия Аманат, поддерживаем всех людей, которые готовы оказать посильную помощь именно в решении данного вопроса. В рамках нашей работы молодежное крыло Жастар Рухо сейчас мобилизовало волонтерскую сеть. Они предметно помогают в решении данных вопросов. уважаемые жители костанайской области вы должны помнить что вместе с вами всегда наша партия наши люди казахстанцы готовы вас поддержать я думаю мы вместе победим Без біргеміз көп рахмет ал енді келесі сөзді қостанай облысындағы спикерлерге берсек ринат думанұлы қайырлы күн сөз кезегі өзіңізде қайырлы күн құрметті отандастар ардақты атамыз қазақ төртеу түгел болса төбеде келет деген сөзді бекер айтпаған дәл осы қостанай өңірінің халқының басына төнген қиын тек қостанай жұрты емес бүкіл республика халқы жұдырықтай жұмылып ел ұлт халық ретінде өзінің керемет бірлігін көрсетіп жатыр оған мен осы кешеден бері апат болған жерге келгенде көзіммен көріп өзім сосын сезініп отырмын сол үшін де барлық қостанайлықтарға барлық облыстардағы біздің белсенді патриот азаматтарға біздің партияластарға бірінші кезектен рахмет айтқым келеді бұл қолдауды тек осы жаңа ғана әулиекөлден оралған осы делегацияның құрамы ғана емес сол әулиекөлдің тұрғындары да сезініп отыр десем артық айтқандық болмас жаңа өздеріңіз айтып өттіңіздер мемлекет басшысы бүгін арнайы келді Ө, арнайы жиынға қатысты халыққа қолдауын білдіріп жатыр осы қолдаудың өзі жергілікті тұрғындарға жапа шеккен азаматтар болсын басқа жергілікті тұрғындарға болсын үлкен мотивация үлкен қуат беріп жатыр сондықтан да мен ойлаймын осы мемлекет басшысы бастап халқымыз қолдап аманат секілді саяси ұйымдар бірігіп біз бұл қиын жағдайды өткеріп қостанай өңірінде соның ішінде апат болып жатқан әулиекөл ауданына әлде болса да шуақты берекелі мерекелік күндер оралады деген сенімдемін кеше мен бастаған біздің партияның орталық аппаратының қызметкерлері мәжілістегі біздің аманат фракциясының мүшелері бірнеше Ел ордамыздан, алматыдан солтүстік қазақстан облысынан ақтөбе ақтөбе қо... ә... сосын ақмола облысынан біздің жергілікті филиалдардың өкілдері жастар рухы қанатының қыздар жігіттерімен бірге волонтерлермен бірге келіп осы жерде қызмет етіп жатыр Мә, мәселен бүгін таңертең біз осы құраммен ә, ел ордадан келген ақмола облысынан келген солтүстік қазақстан облысынан келген бірнеше ауыр жүк көліктерін күтіп алдық бірге ә, ә, сол алыстағы аймақтардан ағайындардан жиналып көмек ретінде жіберілген азық түлік киім кешек басқа да тазалық тұрмысқа қажет заттарды аманат партиясы жергілікті әулиеөкөл спорт мектебін ашқан орталыққа орналастырдық енді алдағы уақытта көмекке мұқтаж жандарға тиісті көмектер көрсетіліп сол заттар таратылатын болады сондай ақ әулиеөкөл ауданының орталығында болашақ атты үлкен спорттық кешен стадион бар Су біз кеше сол жердегі біздің волонтерлермен бірге жұмысты бастап кеттік ол жерде болашақ стадионында көмектің көптігі соншама аманат партиясының жіберіп жатқан көмегі бар жергілікті азаматтардың әкімдіктің ұйымдастырып жатқан көмегі бар бос орын кешегі күннің өзінде қалмаған болатын жаңа айтып өтті әртесім дәулет жамабайұлы сегіз жүз тоннадан астам дүние жиналды деп жалпы алғанда екі күн үшін бұл керемет көрсеткіш деп жергілікті азаматтар жергілікті тұрғындар ризашылықтарын білдіріп жатыр сондай ақ біз балаларды мектепке даярлайық деген акция жасағанымызды білесіздер аманат партиясының дәстүрлі жылда болатын акциясы балаларды мектепке дайындау бойынша осыны ескере отырып өрт шалған ауылдарда мектеп оқушыларының жағдайын ескере отырып мектепке баратын 34 балаға ертең қостанай облыстық филиалымен бірігіп керекті мектепке оқу құралдарын құрал жабдықтарды киімдерді арнайы апарып бермекшіміз өйткені дәл қазір оқу жылының басталған сәті балалар алғашқы ә, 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 білім апталарында мына қиын жағдай қарамастан оқу бағдарламасынан қалып қалмай керек құрал жабдықтарын ұстап керек киімін киіп оқу процесінде белсенді болу керек сол үшін арнайы мақсатты осындай көмек жасауды жоспарлап отырмыз мен бірінші кезекте ө, осы кеше келгеннен бері күн түн демей еңбек етіп жатқан қостанай облыстық аманат партиясы филиалының қызметкерлеріне белсенділеріне ә, еріктілерге бізді қолдап осы жағдайда күн түн демей еңбек етіп жатқан барлық азаматтарға рахмет айтқым келеді бұл жерде бір жағынан бүкіл республиканың халқының бірлігі көрініп жатса екінші жағынан осы апат ошағында отырған қостанайлық, қостанайлықтардың елжандылық сезімі көмекке мұқтаж жандарға көмектесуге деген бойындағы күш қуаты ерекше мінезі ә, көрініп тұр сол үшін де қостанайлықтарға да өз ризашылығымды білдіргім келеді жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді біз осындамыз әлі жұмыс істеуді жалғастырып жатырмыз жастар рухы жастар қанатының жетекшісі нұржан жетістаев бастаған астанамыздан бір топ волонтерлер жастар келіп жұмысты бастап кетті басқа аймақтардан да еріктілер мен жастар қостанай қалай бағыт алып келе жатыр жұмыла еңбек етіп жұдырықтай осы қасіретті қайғыны жеңеміз деген сенімдеміз рахмет рахмет Ә, келесі сөз парламент мәжілісінің депутаты аманжол дүйсенбайұлынан беріледі қайырлы күн аманжол дүйсенбайұлы кезек өзіңізде естіп тұрсыз құрметті отандастар ға, осынау ел басына ауыр күн туған қиын сәтте біріңді қазақ бірің дос көрмесең бәрі бос деп хакім абай айтқандай еліміздің бірлігі еліміздің бойындағы бір біріне деген жанашырлығы қайырымы аса қажет соны сезініп көріп те жатырмыз қостанай төріндегі қазақтың кең байтақ жерінің бұла табиғаты өртке оранды қаншама қырық үш гектардан артық жер өртке оранды соның кесірінен орманымыз өртке тұншығып ел елеңдеулі күй кешті мінекей осындай қиын сәтте біздің аманат партиясы алғашқылардың бірі болып осы елге халыққа көмек қолын созуға қостанайға келіп жеттік оның ішінде осы жастар рухы жастар қанатының ерікті жастары бар мына партияның белсенді өкілдері бар парламент депутаттары бар барлығымыз осы қостанайдың төрінде елдің ортасында ө -ө, жұмыс бірге жұмысқа қолымыз созып жатырмыз енді байқап қарасаңыздар расында да мына қиын сәтте адамның бойындағы ең бір жанашырлық сезімі осындайда көрініс табады ғой мына біз жаңа түске дейін қалалық ауруханаға барып сол денесін күйік шалған өрттен зардап шеккен кісілердің қалын сұрап көңілін сұрап шықтық соның бірі мына осы өңірдің тұрғыны темір хамитұлы деген 1967 тоғыз туған азамат өзінің ауылдасын өртеніп жатқан көліктен құтқару барысында денесінің тоғыз пайызын күйік шалған мінекей осындай ең бір қиын өрттің ортасында жүріп ауылдастарын құтқаруға белім буып кіріскен осындай батыр жүректі ер жүректі азаматтарымызға рахмет алғысымызды айтамыз барша қазақстандықтардың атынан осы темір бауырымызға өзіміздің рахмет алғысымызды айттық жалпы Ө, осы мынау өрттің салдарынан ө, зардап шеккен ауыл тұрғындарына мына әулиекөл ауданының тұрғындарының барлығына да көмектер көрсетіліп жатыр ө, сонымен бірге біз осы қиын сәтте мынау құтқарушыларға өрт сөндірушілерге ерекше ө, ө, өрт рахмет алғысымызды білдіргіміз келеді ардақты ағайын елдің басына осындай ең бір сындарлы сынға салған қиын сәттер келген кезде бізге қарлығаштай қанатымен су сеуіп көмекке келетін ол біздің мына құтқарушы өрт сөндірушілер күндіз күлкі көрмей түнде ұйқы көрмей тәулік бойы осы белін бекем буып мына өрттің тізгінделуіне өрттің сөнуіне осы үлкен үлес қосып жатқан осы өрт сөндірушілеріміз сондықтан жаңа президентіміз өз сөзінде айтып өткендегідей ә, бүкіл ә, қазақстан республикасының ә, төтенше жағдай министрлігіне қарасты мына өрт сөндірушілер ә, бірігіп ә, үлкен істе өздерінің кәсіби шеберлігін көрсетуде сонымен бірге мына қорғаныс министрлігі ә, мына ұланның сарбаздары осылардың барлығы бірігіп ә, мына қиын сәтте көмек қолын созуда соның ішінде ерекше рахметімізді осы құтқарушыларға өрт сөндірушілерге айтқымыз келеді осы бір сәтті пайдалана отырып біз алдағы уақытта осы мына өрт сөндірушілердің әлеуметтік жағдайының көтерілуіне олардың жалақысының жоғарылауына оларға мына үкімет тарапынан билік тарапынан ықыластың жоғарғы болуын қалар едік өйткені мына басын қауіп кеттіккен ең бір маңызды қызметтің бірі бізде осы өрт сөндірушілер сондықтан барша қазақстандағы осы саладағы еңбек етіп жатқан біздің бауырларымыз отандастарымыз сіздерге Ө, бүкіл қазақстандықтардың атынан қазақстан халқының атынан рахмет алғысымызды айтамыз көп рахмет следующее слово предоставляется депутату Мажлиса парламента республики казахстан динаре болатовне Динар болатовна Динар здравствуйте рахмет құрметті достар ең алдымен қостанай облысының тұрғандарына біз сіздермен біргеміз дегім келеді қазақстандықтар бүгін бірігіп көмек көрсетіп жатыр еліміздің түкпір түкпірінен азық түлік киім кешек қаржылай көмек келе жатыр Сегодня мы как представители Совета по делам семьи и социальной защиты населения прибыли в Костанайскую область для того, чтобы при партии прибыли в Костанайскую область для того, чтобы встретиться с семьями, с детьми, изучить условия проживания, привезли гуманитарную помощь в виде продуктов и первую необходимую помощь на первое время. И, конечно же, мы все слышали, что было эвакуировано 1841 человек. И многие из них разъехались по родственникам. В настоящее время в эвакуационных пунктах проживает 78 человек, это 25 семей. И первая задача, конечно же, стоит на сегодняшний день, если говорить о поддержке семей и детей, это обеспечение жильем, это возвращение к обычной привычной жизни. И для этого президент, правительство, государство и партия Монат предпринимают все системные меры. В свою очередь для поддержания ежедневной жизни предпринимаются все меры помощи партии МАНАТ, всеми филиалами партии МАНАТ. Сегодня было сказано, что всего было собрано в пунктах приема, в пунктах приема благотворительной помощи партия АМАНАД 807 тонн. И в свою очередь мы хотим еще раз поблагодарить все, всех граждан Казахстана, все благотворительные организации, все общественные организации, волонтеров которые собираются и присылают эту помощь. Также хотелось бы от всего сердца поблагодарить всех представителей служб, которые на сегодняшний день обеспечивают безопасность костанайцев, участвуют в тушении пожаров, поблагодарить их семьи за поддержку и понимание. Спасибо. Спасибо большое. Также с нами на прямой связи исполнительный секретарь Костанайского областного филиала партии «Аманат». Бибуль Буркутовна, здравствуйте. Пожалуйста, вам слово. Микрофон у нас в қазақстан республикасының әр облысының әр өңірінен бізге хабарласып қандай көмек керек деген бар біздің әріптестерімізге мың алғыс қостанай облысында қазіргі таңда 21 пункт жұмыс жасап жүр ол қайырымдылықты гуманитарлық көмекті қабылдап отыр облыстық деңгейдегі гоголь көшесіндегі 111 он ә, мекенжайында біздің пунктіміз Уважаемые участники брифинга, дорогие казахстанцы, позвольте выразить слова огромной благодарности не только за ваше сочувствие, но и активное соучастие. С первых дней в Кустанайской области развернули свою работу 21 пункт приема гуманитарной помощи. На сегодняшний день, как мы уже отметили, от филиалов партии было оказано более 50 тонн гуманитарной поддержки жителям Ауликольского района. Все мы знаем, что уже открыт специальный счет «Хайрундок Кизет», Хочется отметить, что с первых же дней мы чувствуем поддержку наших уважаемых партийцев. Сегодня в Костанайской области работу свою ведет секретарь партии Ренат Киртаев, депутаты Мажилиса парламента Аманжол Альтай, наша уважаемая Динара Закиева, Вера Ким, которая возглавляет и работает сейчас с волонтерским корпусом, и Екатерина Смышляева, которая проводит в регионе ряд встреч, с людьми, которые могут оказать содействие и могут способствовать тому, чтобы те или иные вопросы были решены в максимально короткие сроки. Отмечу, что на сегодняшний день, уважаемые друзья, тех средств, которые были собраны, достаточно. У нас огромная просьба, чтобы не направлялись продукты, которые имеют очень короткий срок хранения. Поэтому, если возможно, мы рассматриваем возможность привлечения бытовой техники для пострадавших и э, возможность направления строительных материалов. В целом, продуктами питания и необходимой одежды э, наши сельчане уже обеспечены. Еще раз выражаю вам благодарность. Не могу не отметить... Э, личное патриотическое отношение нашего депутатского корпуса Костанайской области, наших уважаемых волонтеров, которые с первых дней работают. Кроме того, мы на связи с нашими уважаемыми депутатами, которые являются руководителями организации, в частности, база ОРТ, ТО Шолаксай, ИП Айткужинова а ОССГПО, люди, которые с первых же дней откликнулись и оказывают всяческую поддержку для наших уважаемых земляков. Кроме того, мы благодарим учреждение образования, педагогический коллектив, наших уважаемых поваров, которые практически круглосуточно работают, и наших психологов, которые оказывают поддержку нашим землякам. Отмечу, что с первых дней в Кустанайской области работают пожарные бригады, которые были направлены в нашу область, из Акмолинской области, Северо-Казахстанской области и Карагандинской области. Это ребята, которые практически в круглосуточном режиме работают. Мы выражаем вам отдельную благодарность. Я хочу отдельную благодарность выразить председателю партии Ирлану Жакановичу. Кушанову за то, что он поддержал таким образом Кустанайскую область. И мы чувствуем на протяжении этих дней, что мы не одни. Сондуктан Сызайтхандай, а, Дана Халкамус, Казахам Зайтхандай, Жумлаку Дирген, Жугумус Женгл, Башангамангалгас, Алараза Болсон. Рахмит. Спасибо большое. Пользуясь случаем, я также хочу от имени граждан поблагодарить вас за оказанную помощь на сегодняшний день. Это очень ценно для каждого жителя Костанайской области. На этом мы завершаем пресс-брифинг. Уважаемые телезрители, небольшой видеоролик вашему вниманию о показании гуманитарной помощи пострадавшим в результате пожаров в Костанайской области.